Қайназар Пискіге келген күні бұл жақта түн өте ызғарлы суық еді. Ертеңіне тынық мұхит жақтан жылы жел соғып, күн райы кенет өзгерді. Түс кезінде тіпті жайма шуақ боп күн көзі де көрінді. Бүгін жексенбі еді. Қайназар өзі білетін қыздар жатақханасына Жұлдызды тағы іздеп келді. Жұлдыз ана жолықсындай баспалдақтан жүгіре түсіп қуана қарсы алды. Үстінде кең жеңді, белбеусіз молда пішілген көйлек қалаты бар. Шашын тоқпақтай етіп түйіп тастаған. Жүгіре басып жанына жақындап қалған Жұлдыздың жалпы дене тұрпатына көзі түсіп кеткен Қайназар толғайын деген бе қалай деп ойлады. Ал Жұлдыздың бұл кезде іші біліне бастаған еді. Бұрын қиылып тұратын қыпша белі өзгере бастаған. Әдейі білдірмейін деп өңірі тікедей тігілген қалат көйлек киіп алғанды. Дегенмен қуанғаннан үлкен қара көздері күлімдеп, екі беті ду-ду жанып балбырап тұр. Мұндай алғашқы кездескенде айтылатын қашан келдің, ондағы жұрт аман ба, Алматы қалай, қысы жылы ма деген тәрізді жалпылама сөздер таусылғаннан кейін Жұлдыз: "Қазір осы арада күте тұрыңыз, мен киініп шығайын" деді де жоғары қарай кетті. Баспалдақтан көтеріліп бара жатқан Жұлдыздың сыртынан қарап, Қайназар қыздың дене құрылысы көп өзгеріп қалғанын ұқты. Көңілі құрғыры қобалжи түсті. Ал Жұлдыз киініп сыртқа шыққаннан кейін оның мұрнының үстіндегі болмашы сепкілге көзі түсіп кетіп, ойы кенет бұлқан-талқан бола қалды. Бұрын мұндай сепкіл болмайтын. Қайназар енді қыздың екіқабат екеніне сенді. Сол-ақ екен, бойы мұздап, жүрегі мазасыздана қалды. Қызғаншақтық деген бір асау сезім ғой. Өн бойыңды алып тулар болса, оны басу да қиын. Қайназар да оңай баса алмады. Бар қолынан келгені Жұлдыздың өзіне, сұрақтарына "Иә, солай ғой, дұрыс" деп қысқа жауап беріп, ұзақ уақыт үндемей жүрді. Дегенмен қызғаншақтықтың алғашқы дүлей толқыны бірте-бірте саябырлай бастады. Енді Қайназарды жанын жеп бара жатқан күмәнді ойлар басты. Оқуын тастап, әскерден келген бұрынғы сүйген жігітімнен кетті деген өсек қауесет сөз рас болғаны ма? Еркебұлан сотталғаннан кейін бұны бір күні Асығат іздеп келген. Жоғарғы сотқа арыз берер алдында Еркебұлан қанша сенгенмен де Қайназардың "мен ештеңе білмеймін" дегеніне нанбаған. Сондықтан оқиғаның анығына тағы да бір көз жеткізбек болды. "Қайназар қалқам, сен Еркебұлан екеуің тіттейлеріңнен бірге өстіңдер" деген. Қайназарды бөлмесіне шығарып алып, жобалау институтының алдындағы аллеяда қарсыласа жүріп: "Екеуінің ең болмаса бір рет ұрысқандарыңды, төбелескендеріңді көрген емеспін. Кішкентай кезіңде де сен оған үнемі қорған болып жүретінсің. Бұл да есімде. Көрші үйдің бір тентегі менің Еркебұланымды өгей бала деп мазақтағаныңда сен сол тентектің мұрнын қанатқансың." Қайназар елең ете қалған. "Өгей бала? Қайдағы өгей бала?" Асығат оған таңдана қараған. "Сен ұмытып қалдың ба? Еркебұлан біздің тумаған баламыз екенін. Бірақ тумаса да туғаннан да артық қой бізге, оны да білесің. Біз Еркебұланды ауылдан қарлығашымыз жоғалған жылы алып келгенбіз." Асығат баласының жолдасына сондағы болған оқиғаны теп-тегіс айтып берген. Содан кейін бар бол Қайназарға: "Міне, сол Еркебұланмен екеуің кішкентайларыңнан бірге өстіңдер. Оның да сені ренжіткен жері жоқ секілді. Білетінім, сен дегенде жанын үзіп беруге бар. Ал сөйткен жолдасыңның жағдайы мынау болды. Сот алдында оған араша түсудің орнына ештеңе білмеймін дедің. Сотта олай деуге бір себебің болған шығар. Ал маған жан жолдасыңның әкесіне шыныңды айтарсың деп сенемін. Мен сенің сөзіңді еш жерде пайдаланбаймын, бірақ ертең арыз бермекпін. Баламды босатыңдар демекпін. Ондай арыз беру үшін менің де ар-ұятым таза болуы керек. Егер баламның жазығы болса, ондай қағазды мен жаза алмаймын. Жазуға хақым да жоқ. Сен көрген болсаң шыныңды айт, ол маған керек." "Сонда сіз Еркебұланның сөзіне сенбейсіз бе?" деген Қайназар. "Неге сенбеймін? Сенемін. Сондықтан да арыз жазбақпын. Ал сенің шындығың маған рухани көмек болар еді. Баламның жазықсыздығына көзімді жеткізе түсер еді." Қайназар ұзақ уақыт үндемей қалған. Сосын барып: "Арызыңызды жаза беріңіз, Еркебұлан жазықсыз. Менің білетінім, маған бұзықтар жабылып жатқанда ол болған жоқ. Меніңді даусымды естіп келді. Бұл пәлеге Еркебұлан мені арашалаймын деп ілікті. Оның алдында мен зор борыштымын. Тірі жүрсем ол борышымды ақтармын." Сосын Қайназар ауыр күрсінген: "Менің білетінім бар осы, одан артық ештеңе білмеймін. Еркебұлан ана жігітті қалай өлтірді, өзім олардан қалай кеттім, бірі де есімде жоқ. Сірә сол сәтте менің миым істемей қалды. Әлде бөтен бірдеме болды ма, өзім де түсінбеймін." Асығат Қайназарға сенген. Мүмкін сондай бірдеме болған шығар бұған, әйтпесе көргенін айтқанда не тұр деп ойлаған. Ал қазір бар сезімін, жанын, жүрегін қызғаншақтықтың
Билеп кеткен Қайназар Асығаттың сөзінің екінші жартысын емес, бірнеше жартысын есіне түсірді. Ал Жұлдыздың кімнің екі қабат екенін білгісі келген, неге екені белгісіз, қыздың Еркебұланнан емес, басқа біреуден екі қабат болғанын қалады. Сонда өзіне жеңіл тиетіндей көрінді. Иә, Еркебұлан мен Жұлдыз бір туысқан емес екені анық. Егер бұл екеуінің арасы шын жақын болса, Жұлдыздың Еркебұланды сүйетіні анық десек, онда Жұлдыз неге оқуын тастап Алматыдан кетті? Енді шындықтың бетін ашып бұл жұмбақты шешу керек. Осындай ойға келген Қайназарға дәл осы сәтте Жұлдыз тағы бір сұрақ берді. Асығат ағай мен Қырмыз апай не істеп жүр, деді ол. Әйтеуір ауыр сырқаудан аман ба олар? Аман ғой, деді Қайназар. Бірақ тумаса да туғандай болған Еркебұландарының қайғысы. Өткен жолы Қайназардың Еркебұлан көп шөп жүр дегені есінде қалған Жұлдыз. Енді бөтен бір түсініксіз сөзден елең етті. Еркебұланды тумаса да туғандай болған дегеніңіз не? Деді жалт бұрылып. Білмейтін бе едің? Нені? Еркебұлан олардың туған баласы емес екенін, ал туған қыздары өзің екеніңді. Түсінсем бұйырмасын. Бұл сөзді ол өзі туралы емес, Еркебұлан туралы айтты. Қайназар Асығаттан естіген әңгімесін толық айтып берді. Жұлдыз үн-түнсіз тыңдады. Әңгімесін айтып болып, неге үндемей қалдың дегендей ол Жұлдызға қарады. Қуанғаннан екі көзіне жасы сорғалап күліп келе жатқан қызды көрді. Осы айтқаныңның бәрі рас па? Деді қыз кенет даусы сыбырлай шығып. Рас, деді Қайназар дәл осы минутта қыздың үміттене қойған сұрағына бөтен жауап бере алмай. Ой Алла, мұндайда қуаныш болады екен-ау, деді қыз кенет қуана айқайлап жіберіп. Қашан қайтасың? Ертең. Жоқ, бүгін жүрейік, тіпті қазір жүрейік. Бұл жол мен сенен қалмаймын, Алматыға бірге кетем. Әкесіне бөбегінің бар екенін айтам, қуанамын. Сенің жаныңдай жақсы көретінің біреу емес, енді екеуміз деймін. Қыз не айтып, не қоярын білетін емес. Тек әр сөзін даусы қуанышқа бөленіп, қатты шығып, қастарына өтіп бара жатқан адамдар қыздың не деп келе жатқанына түсінбесе де, оның шаттанған қуанышты сұлу түріне таңдана сүйсінуімен қарауымен болды. Қайназар түнере қалды. Ол енді бәрін түсінді. Қуанышыңды қазір тияйын дегенде кенет Қайназар өзіне өзі зорлай езу тартып Жұлдызға. Менімен бірге жүруге асықпа, деді. Алдымен арызыңды беріп, жұмысыңнан шық. Есеп қисабыңды ал. Ал сен асығып бара Еркебұлан жоқ, ол кісі өлтіріп сотталып кеткен. Не дейсің? Жаңа ғана қуанышқа бөленіп келе жатқан Жұлдыздың үстінен біреу суық су құйып жібергендей тұла бойы түршігіп қоя берді. Жұлдыздың қайда кеткенін білмеген Еркебұлан абақтыдан босанғаннан кейін есеңгіреп қалған адамдай мең-зең боп біраз күн жүрді. Демек Жұлдыз бен екеуінің арасында болған байланыс күнәсіз байланыс екенін білгеннен бері ол өте қуанышты еді. Және сүйген адамына деген үміт бүгін болмаса ертең Жұлдызыңмен кездесесің деп бойын күні бойы бұрын билеп алған. Жұлдызды көргеніне онымен қайта қосылатынына Еркебұлан шек келтірмеген. Сондықтан ол әрбір ата таңын шығар күнді ынтыға күткен. Осы бір ұйқылы түн өтіп, ертеңгі таң атса, сол таңмен бірге Жұлдызынан хабар алатындай көрінетінде тұратын оған. Әттең, ол дәл осы бір тұста Жұлдызға сүттей таза Әбілқасым деген жігіттің кездесетінін білмеген. Ал Еркебұлан бұны білген болса, үмітте алдағы күткен қуанышты күнде қараң қалар еді. Әрине, түсінгенінше қараң қалар еді. Сөйтіп жүрек түбіндегі жарық сәулесі сөнбеген Еркебұлан өзіне өзі сабырлық айтып, қайтадан жұмысына кірісті. Кіріспеске амалы да жоқ еді. Біріншіден, ол шын жақсы көретін сәулет өнерінен көптен бері қол үзіп кетіп, кәдімгідей сағынып қалған. Қайтадан сонау ұйқысыз түндерде сызған сызықтарына өзінің қиял серпіндері шешкен, тек өзі ғана арман еткен сырларын ақыл таразысына салып, шабыттана ой тұңғиығына сүңгіп кету Еркебұланның дүниедегі ең бір тілейтін, жақсы көретін сағаттары еді. Екіншіден, дәл осы тұста институт басшылары бұның бөліміне тығыз жұмыс тапсырды. Бұларға Алматының жаңа бір құрылыс ауданының мәдени қоғамдық орталығының жобасын жасауды міндеттеді. Еркебұлан бұл іске дереу кірісуді өзінің азаматтық борышы санады. Бұған тапсырылған жаңа ауданның мәдени қоғамдық орталығына осы күнге дейін бос жатқан кең далада жаңа парк, оның шығыс тұсында мәдениет сарайы, батысында кинотеатр, ал күнгейінде пионерлер үйі, теріскейінде спорт сарайы салынуға тиістеді. Ең алдымен Еркебұлан өзінің қарамағындағы 10 шақты жас архитектор, құрылысшы, мүсіншімен парктың қандай болуын белгіледі. Кең аллеялар, гүл алаңдары, бірнеше фонтандар. Әр аллеяның бойында екі жағын бойлай өзіне тән қайың емен шырша өскен. Екі аллеяның мысалы қайың мен қарағай аллеясының ортасына емен, шырша,
сирен ағаштары отырғызылған. Бұл парктың өзге парктерден тіпті басқа қалалардан ерекше айырмасы, мұнда Лениннің жұртқа белгілі Октябрь революциясы кезіндегі көп тараған мүсін емес, гимназияны бітіріп революция ісіне алғаш араласа бастаған жас кезіндегі мүсіні қойылмақшы. Қолында кітабы қалың ойда тұр. Жас қалаға бұл жас бейнеде біртүрлі символикалық шешім беретіндей. Еркебұлан мен жас серіктері жұмыс істейтін 3 кең бөлменің үшеуінің ортасында да қара қағазбен көмкерілген үлкен үстелдер тұр. Үстел үстіндегі қара қағаздарға болашақ орталық алаңның бейнесі, жерінің ойқыры, жолы, парктың аллеялары ақ тушпен сызылған. Ал болашақ мәдениет пионерлер сарайларының, кинотеатр, спорт сарайы тұратын тұстарына ақ гипстен олардың кішірейтілген үлгілері, макеттері қойылған. Көгілдір өрнектері порталды, сарғылт күмбезді сарайлар ақ мәрмәр тастан қаланған. Басына қызыл жалау не 5 бұрышты жұлдыз орнатылған. Сұңғақ мұнаралы зәулімелер тұрғызылған. Осы бір болашақ қаланың мәдени қоғамдық орталығы мына бір кішірейтілген макет түрінде де ғажап, ертедегі бір тамаша шаһар тәрізді. Жоқ, бұл сәулетшілердің қиялы тудырған жаңа заман ертегісінің болашақ қаласы еді. Егер осы макеттегі көрсетілгеннің бәрі орындалса, жаңа қала орталығы керемет әдемі болатыны даусыз. Еркебұлан және оның серіктері мәдениет орталығының сұлу сымбатты болуын ғана ойлап қойған жоқ, бұл құбылыстардың арзан түсуінде, үкімет қаржысының орынсыз жұмсалуында естен шығармады. Сол себептен осы орталық салынатын тұстың жер ерекшелігінде молынан пайдаланды. Осындай ойдан сол үлкен алаңның теріскейдегі спорт сарайының ағашты күнгей тұсында су үстінде тұрғызылған эстрада театры пайда болды. Ал бұл театр мынандай жағдайда туған. Жаңа алаңның теріскей жағында бір кезде кірпіш күйдіруге топырақ алған кішігірім Қарасудың көлеміндей тереңдігі 20 метрден астам үңгір ойпат барды. Жаңа алаңды тегістеу үшін қайтадан бұл араға 50 миллион текше метр тонна топырақ түсіру керек еді. Оған қаншама қаражат, машина, қаншама уақыт кетпек. Жас архитекторлар басқа шешім алды. Осы үңгір ойпаттың үстінде 10 метрде тереңдікте жатқан жер астының суын артезиан құдығын қазып, бірнеше жіңішке құбырлар арқылы жоғары аттырды. Осылай үңгір ойпаттың орнына қолдан кішкентай көл жасалды. Көлдің жан жағынан тасқаланған бірнеше арықтар жүргізіп, парк бау-бақшасы суарылатын етілді. Осы көп арқылы парк ішінде толып жатқан фонтандар тұрғызылды. Еркебұлан осындай өзіне міндеттелген үлкен жұмысқа беріле түсті. Ал жұмысқа берілген сайын және қадамы сәтті бола бастаған сайын өз жобасын өзі жан-тәнімен жақсы көріп, жөндей түсуден, соны ойлаудан бөтен істі тіпті уақытты таппады. Творчествоның ұлы шабыты уақытша болса да Еркебұланға махаббат азабын ұмыттырды. Жұлдыз бен Әбілқасымның танысуы ойламаған жерден кенеттен басталды. Еркебұлан кісі өлтіріп сотталып кетті деп айтқан Қайназардың жүріп кеткеніне 15 күндей өткен мезгіл еді. Көшеде келе жатқан Жұлдыз жанына тоқтаған троллейбустан өте бергенде әлдекімнің арт жағынан қап деп өзіне өкіне айқайлағанын естіген. Құлағына жылы тиген қазақша сөзі шыдатпай Жұлдыз жалт бұрылған. Троллейбус жүріп бара жатыр екен. Қасқабағы қиылып өзіне қарап Еркебұлан тұр. Жұлдыз не істерін білмей абыржып қалған. Қайназардың сотталып кетті дегені есінде, бір сәт мен іздеп абақтыдан қашып шықтым екен деп ойлаған. Сөйтті де, Еркебұлан қайдан келдің деген не айтарын білмей Жұлдыз сасып. Мен Еркебұлан емеспін, деді жігіт. Соңынан барып бұл Еркебұлан емес, бөтен жігіт екен Жұлдыз түсінген. Еркебұланға тек қиылған қасқабағы мен бойы ғана ұқсайды екен. Бірақ сағынып жүрген жүрек тосыннан тосын кездескенде оны Еркебұланға ұқсатқан. Сүйген адамдар емес екендерін білгеннен кейін қыз бен жігіт бір-біріне қарап үндей алмай қалған. Бийскінің педагогикалық институтының 3-ші курсының студенті Әбілқасым мен Жұлдыз алғашқы рет осылай кездескен. Содан кейін барып екеуі жөн сұрасқан. Туған жерден жырақта ұшырасқан қыз бен жігіт бірден шүйіркелесе кеткен. Екеуінің де баратын жерлері бір жақта болғандықтан қатарласа жүрген. Енді бұдан кейін бір-бірімен жолығып тұруға уәделескен. Ал мұндай жиі кездесудің, жолығудың аяғы кейде үлкен махаббатқа апарып соғатын әдеті де бар ғой. Жұлдыз бен Әбілқасымда бұл дәстүрден алыс кете алмады. Сөйте жүріп бір-біріне сырын ашты. Жұлдыз өз күйігін жасырмаған. Осылай алыс жерде кездескен екі жас енді ағалы қарындастай болып достасып кеткен. Ал бұл достық махаббатқа барып жалғаса ма, бұны Әбілқасым әлі білмейтін. Көңілінде бір қуаныш сезім оянғандай еді. Ал Жұлдыз болса мейлі сотталсын, кісі өлтірсін, Еркебұлан тірі тұрғанда оған деген махаббат отын сөндірем деп ойлаған емес.
Ең болмаса Еркебұланмен бір кездеспей, бір сөйлеспей, дүниеде басқа бар деген ой көңіліне кіріп те шықпаған. Міне осындай шешімдегі Жұлдыз бір қыдырып келе жатқанда ойын айтқан. Түсінем арманыңа деген Әбілқасым. Бірақ қазақта өлгеннің артынан өлу жоқ деген сөз бар ғой. Жоқ, менің Еркебұланым өлген жоқ деген Жұлдыз. Мен осындағы бір қорғаушыдан барып сұрадым. Егер әдейі деп өлтірмесе 10 жылдан артық бермейді екен. Ал маған 10 жыл деген не? Әрі кеткенде 28-ге келеді екем. Тіпті 10 жыл емес, қартайғанша күтуге бармын, тек аман-есен көрсем екен. Және Еркебұланым қастандықпен біреуді өлтірді дегенге сенбеймін. Ол мүмкін емес. Өзіне қастандық еткен шығар. Не абайсызда өлтірген болар. Әлде мен қайғымнан көбірек ішіп жүр деп еді. Содан өзі емес ана бейбақты арақ өлтірткен болар. Қайназар бұны маған айтпай кетті. Сенімен сөйлесу үшін ертең телефон соғам деп еді, телефон соқпады, жүріп кеткен болар. Мен анығын білмей қалдым. Бірақ анығын біліп маған хабарла деп Алматыдағы жатақханада бірге жатқан бір таныс қызыма хат жаздым. Одан да әлі хабар жоқ. Әбілқасым Жұлдыздың жігітін қандай жақсы көретінін енді ұққан. Әбілқасым да біреудің қайғысын өз қайғысындай көретін адамды аяғыш, ақкөңіл жігіт еді. Ол енді Жұлдызға қандай жәрдем бере аламын деп ойға кетті, бірақ қанша ойласа да қолынан ештеңе келмейтінін білді. Еркебұланыңды сондай жақсы көретін болсаң, қалай бұл жақта жүрсің? Деді ол қызға бір кездескенде. Хат жазып әуре болғанша Алматыға қайтпайсың ба? Басына іс түскен қапалы жігітке сенің күтемін деген сөзің үлкен сүйеніш қой, тіпті қуаныш емес пе? Егер ол жігіт сені шын жақсы көретін болса, оған 10 жыл абақты емес, сенен мүлде айырылу жанына батып жүрген шығар. Жұлдыз қатты күрсінген. Өзім де солай ойлағанмын. Бір сәтте сол күні-ақ жүрмек болғанмын. Бірақ мен 2 қабатпын ғой. Бұл қалпымда Алматыдағы әке-шешемнің көзіне қалай көрінемін? Қанша барғым келсе де өзімді өзім әлдеген бастым. Және мен барғанмен қолына не келеді? Оған жолығуда оңай түспес. Құр күйініп ішімдегі бөбегімді шала тоғыз баламын ба деп қорықтым. Одан да осы жақта аман-есен туса, баламды уақытша нәрестелер үйіне тастап, сосын барсам ба деймін. Оны қайда жіберсе де соңынан іздеп кетуге бармын. Ал мені жанындай жақсы көретініне еш күмәнім жоқ. Және оны еш уақытта да тастап кетпейтініме о да сенеді. Мәңгілікпін деп берген сертім бар. Жігіт енді Жұлдыздың табандылығына риза болды. Қолынан келген жәрдемін беруге аянбайтынын білдірді. Бұның да дұрыс екен, деді Әбілқасым аздан кейін. Ал менің қолымнан келер жәрдемім болса, өзіңдей көр, жұмсай бер. Бәрін де орындаймын. Жұлдыз көзіне жас алды. Ал жерде Әбілқасым тәрізді ішінде болығып жатқан сырыңды айтатын, қысылсаң ақыл сұрайтын адамының болғаны қандай жақсылық. Қамығып жүрген Жұлдыз өзіне бір тірек тапқандай. Аяғы ауырлай түсіп, іші кәдімгідей біліне бастаған сайын, Жұлдыз Әбілқасымды көбірек іздейтін күйге жетті. Жұлдыз Әбілқасыммен бірге консультацияға барып, перзентхананың қайда екенін білді. Міне осындай Жұлдыз Әбілқасымды қолтықтап келе жатқанда, осы кезде өз шаруасымен бейіскеге келген Қайназар бұларды сыртынан көрді. Қастарына бармады.